Ассалаумағалейкум ағайын. Honda Elantra 13-ші жылғы. Мынандай стук бар, жүргенде тегіс жолда стук жоқ. Шоқалақ қара жолға түскенде бірдеме тықылдайды. Рөлді бит бұрғанда тықылдайды. Сіздерге естіле ме, естілмей ме, білмеймін. Осы дыбыс қара жолға түскенде шығады. Неден екен? Білсеңдер айтып жіберіңдерші. Мынандай звук. Естіле ме сіздерге? Неден болуы мүмкін екен? Ушым оншақты ұстауға барын ешкім таба алмайды. Рулевой рейкі дейді, рейкіні қараттым, нормально дейді. Шаровой бәрін ауыстырдым. Стабилизатор, саленблок, рулевой наконечниктерін бәрін. Бірақ одне қой осы дыбыс кеткен жоқ. 91 пробег, 91 мың. Осындай стук пайда болды. Қара жолмен жүргенде дүң тарс бірдеме салдырлап отқан сияқты. Рөлге білінбейді. Бір стода айтады. Рөлевой крестовен дейді, салон ішіндегі аяқтың астында крестовен дейді. Оны рейка қарайтынға бір орыспен сөйлесуін, ол айтады, крестовеннен болуы мүмкін дейді, бірақ валымен бірге ауыстыру керек дейді. Крестовеннің өзін ауыстырсаң, по-любому өзгеріс болмайды дейді. Валымен бірге ауыстыру керек дейді. Бір сто айтады, гранат дейді. Внутренний гранат болса осындай бола ма екен? Қайсысы незат, сіздерде осындай болды ма? Айтып жіберсеңіздер, бауырлар. Ошын білмеймін, осы звукты таба алмай жүрмін қала бойынша. Стодағыларға сүйінуден де қалдым. Анау деді, мынау деді, бәрін ауыстырдым, бірақ дым өзгеріс жоқ. Бәрі ақшаға келіп тіреледі, бостан-бос өзінің родной затын ауыстыра бергеннен ішің удай ашиды, өзгеріс болмаса. Осы дыбыс жүргенде де шығады. Сіздерге біліне ме, естіле ме, естілмей ме, білмеймін. Қазір алға жүрейін. Жүргенде де тарсылдайды. Естілді ме, сіздерге естілмеді ме, білмеймін. Осындай кім білет, айтып жүрсеңіздер. Алланың нұры жаусын сіздерге. Рахмет, күндеріңіз сәтті өтсін, машиналарыңыз бұзылмасын. Көлікте жүргенде аман сақ болыңдар, абай болыңыздар, сау болыңыздар.